Пандемия сан-саланың аяғына тұсау салып, соның салдарынан кәсіпкерлердің кейбірі табысының тең жартысынан айырылды. Әсіресе карантиндік шектеулерге байланысты қоғамдық тамақтану орындарының кірісі әжептеуір ортайып қалды. Облыстық атамекен кәсіпкерлік палатасында осы мәселе жан-жақты талқыланды. Дәл қазір облыста 150-ге тарта қоғамдық тамақтану орны бар. Осы салада 2000-ға жуық адам жұмыс істейді. Карантиндік шектеулер күшейген тұста кафе мен тойхана иелері табысынан қағылды. Тиісінше қызметкерлерге жалақы тауып беру мәселесі күн тәртібіне шықты. Дәл қазір қоғамдық тамақтану орындарының иелері шығынға батып отыр. Осы салада кәсіпкерлердің көбісі нысандарын жалға алып жұмыс істейді. Карантиндік шектеулер күшейгенде олар өз тұтынушыларынан, яғни негізгі табыс көзінен айрылды. Бұл әрине үлкен соққы. Жиында кәсіпкерлердің көбісі коммуналдық төлем кезінде жеңілдіктер болмағанын айтты. Ал кіріс азайған соң қызметкерлерді қысқартуға мәжбүр болдық дейді. Көпшілігі карантиндік шектеулерді жеңілдетіп, жұмыс кестесін ұзартса деген ұсыныс білдірді. Продукты питания выросли. Жасыратыны жоқ, елде азық-түлік бағасы қымбаттап барады. Ал кәсіпкерлердің шығыны ұлғая түсті. Олар қайтадан аяққа тұру үшін мүмкіндік берілу керек. Жұмыс режиміне өзгерістер енгізу қажет. Жиын соңы жабық есік жағдайында өрбіді. Айта кетейік, бүгіннің өзінде 25-ке жуық қоғамдық тамақтану орындары жұмыс бағытын өзгертіп, жеткізіп беру қызметін қолға алып үлгерген. Қозыкөрпеш Асыраулы, Бауыржан Қожамұратов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.